Ресей Байқоңырды жалдау ақысын төлей алмайтын күйге түсті. Әлден пайдаланбай жатқан мүлігін Қазақстанға қайтара бастады. Оған қоса санкцияның кесірінен ғарышқа қажетті құрал сайманды сатып алу мұңға айналды. Өзге мемлекеттер Ресейден теріс айналып, тапсырысты алмай отырған көрінеді. Егер осылай жалғасса, Кремль Байқоңырдан мүлдем бас тарту мүмкін дейді сала сарапшылары. Әріптесім Арай Сүгірбай мән-жайды толығырақ баяндасын. Мәскеу Байқоңырдың қызығын енді көре алмайтын сияқты, себебі бұған дейін өзге мемлекеттерден түсетін мол тапсырыс бірақ күнде жоқ болды. Байқоңырдан ұшыру арқылы шетелдіктерден түсетін көл-көсір пайда көзден бұлбұл ұшты. Енді Ресей үшін ғарыш айлағы коммерциялық емес, шығыны көп аймаққа айналды. Кремль бұдан қалай құтыламыз деп бас қатырып отыр. Алғашқы қадамы бар, бірте-бірте пайдаланбай жатқан мүліктерін Қазақстанға қайтару. Ресей үкіметінің осыған қатысты қаулысы 2 күн бұрын шықты. Роскосмос ғарыш қызмет жөніндегі мемлекеттік корпорацияның ұсынысына сәйкес тізбе бойынша жылжымалы мүлікті федералдық меншіктен Қазақстан Республикасының мемлекеттік меншігіне өтеусіз беру туралы ұсыныс қабылдансын. Ресей Қазақстанға 2 мүлікті қайтарады. Әуелгісі құрастыру және қорғаныс блогы. Екіншісі 90 жылдары құрастырылған және орбитаға бірде-бір рет шығарылмаған экран М жер серігі мен оның құрамдас бөліктері. Спутниктің де қондырғының да бағасы 1 рубльге бағаланды, яғни Қазақстан тиын тебенін төлеп қабылдап алады. Ресейдің бұдан кейінді жұмысы жеңілдемейді, себебі ғарыш айлағына қажетті құрал саймандарды шетелден әкелу мүмкін болмай жатыр. Соққылаған санкция кесірінен бұған қоса Қазақстан жалдау ақысын 3 миллиард 200 миллион теңгеге қымбаттатты. Көк қағаз құны өскен соң, осылайша Мәскеуге Байқоңырдың арендасы 58 миллиард 650 миллион теңгеге түспек. Экономика жағынан Ресейге Байқоңырды жалдау мәселесі қиындап отыр. Сондықтан 2030 жылға жетпей, сол 2025 жылға да мүмкін Байқоңырды жалдаудан өздері бас тартуы мүмкін. Мейірбек Молдабековтың сөзіне сенсе, қазір шетелдіктер Ресейге коммерциялық жер серіктерін бермейміз деп шешім қабылдаған. Қысқасы, Байқоңырды 2050 жылға дейін жалдау Мәскеуге ешқандай пайда әкелмейді. Сондықтан бүгін ертең қайтарып берсе, Қазақстан билігі не істеу керек? Ойланатын мәселе осы. Арай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы.